Мәс. Елканы ұрлап кеткен ғой Гринч. Елкамыз қайда біздің? Иә, сәлем, достар! Қалай, қалдарың қалай? Бүгін Еркежан мен Дария 24 сағат диванда, иә, диванда өткіземіз дейді. Біздің каналымызға тіркеліп, видеоны соңына дейін қараңыздар, қызықты нәрселер болады. Мама любит дождь. Ай, қыздар деген өлең айтып отыр. Каждую ночь. Мама любит пони. Мен сендер уже іштерің пісіп, диваннан түсіп кетіп қалды екен десем, екеуің әлі отырсыңдар ғой ойнап. Жалықпадыңдар ма? Мама, телефон. Күшті өлең айтасың ғой сен. Кәне, тағы бір рет айтшы. Мама любит Тина, мама любит дождь. Мама просыпается каждую ночь. Мама любит пони и копать. А, күшті өлең екен, иә? Күшті, шапалақтаңдар Дарияға. Мен айтады. Папа, ты моя душа. Папа, кружочек, да. Папа, крепко обниму. Больше тебя люблю. Больше всех люблю ма? Папа самый лучший друг. Не откроет мир вокруг. Папа, это мой герой. За меня всегда король. Папа, ты моя душа. С папой хорошо всегда. Папу крепко обниму. Папу больше всех люблю. Молодец, шапалақтаңдар Еркежан. Екеуің күшті ән айтып отырсыңдар ғой, иә? Иә. Иә, молодцы. Сонымен, бүгін 24 сағат диванда отыратын болдыңдар ма? Иә. Түспейсіңдер ма сонда вообще диваннан? Жоқ, вообще. Еще ұйықтайсыңдар ма андағы жерде? Достар, білесіздер ма? Бізде диван мына жерден түсе алады жерге. Жазылады, иә? Иә. Дәу диван болады, достар. Мынау бар ғой, мына диванды бүйтіп жайған кезде мына жаққа екі адам, үш адам, мына жаққа екі адам, үш адам жатса болады. Мына дәу диван болады, мына 4 метр ұзындығы, Еркежанның бойынан үлкен үлкен, иә? Міне. Қане? Бойына үлкен. Міне, Еркежанды көрдіңдер ма? Міне, үлкендігі диванның осындай, міне. Ойбай, мынау үстіге шығып тұр. Не істеп жүрсің сен, Дария? А, сен не істеп жүрсің? Мына жақта қараңдар. Біз түнде ұйықтайтын кезінде мынаны түсеміз. Көрсетеміз қалай түседі екенін. Иә, достар, каналымыздан ажырамаңыздар. Қазір әлі жарық, әлі күн, иә? Қазір бір 3-4 сағаттан кейін, түн батқан кезде, Иә. ұйықтайтын кез болған кезде біз төсек салып жатамыз, иә? Иә, сол кезде көрсетеміз, иә, қалай жататынын Дария мен Еркежан, иә? Қыздар, не істеп жатсыңдар? Іштерің пыспады ма? Іштерің пыспады ма? Да-да. Жоқ. Да. Алиса, у тебя есть игра? Конечно, давайте. Давайте сыграем в игра про репку. Да, давай. Запускаю навык «Игра про репку». Чтобы выйти, скажите «хватит». Хорошо. Давай поиграем. Ты любишь придумывать сказки? Я очень люблю. Ты знаешь сказку «Как посадил дед репку»? А кто помогал ее тянуть? Давай придумаем вместе. Посадил дед репку. Выросла репка большая-пребольшая. Стал дед репку из земли тянуть. Тянет, потянет, вытянуть не может. Кого позвал дедка? Бабушку. Я бабушка. Помогу вытянуть репку. Бабушка за дедку, дедка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Кого позвала бабушка? Котик. Котик, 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 мяу, мяу. Я котик. Котик, мяу, мяу. Котик, Буду котик, мяу, помогать. мяу. Котик за Котик, бабушку, мяу, мяу. бабушка за дедку, дедка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Кого Там, позвал там. котик? Собаку. Собаку. Я собака. Помогу вытянуть репку. Собака за котика, котик за бабушку, бабушка за дедку, дедка за репку. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Мышка. Кого позвала собака? Мышку. Я мышка. Помогу вам. Мышка за собаку, собака за котика, котик за бабушку, бабушка за дедку, дедка за репку. Тянут, потянут. Вытянули репку. Какая интересная сказка. Дария, не болды Это саған? правда? Неге жылап? Молодец. Мен тиістім ба? Иә. Не істеп тиістім мен саған? Сен достарға мысығыңды көрсетші. Ана достар айтады, жыламасын дейді, Дария. Жай, жай. Жылайсың ба? Жыламашы. А достар айтады, Дария жыламасын деп, ана комментарийға жазып жатыр, жыламасын дейді. Мысығыңды көрсетші сен. Кім саған жаңа жылға подарок етті ғой? Кім подарок етті саған? Кәне, достарға мысығыңды. Аяз ата подарок етті ма? Вау, кәне, мысығыңды көрсет. А, Куроми ғой сенікі. Мә, ана мысығыңды көрсетсеші, анау мяу дейтін қайда? Еще бізде ол мысық сөйлейді. Аха, қайтып сөйлейді? Кәне, давайте, сөйлеңдер. А, күте тұр, оны қосу керек. Қосу керек, иә, қосыңдар. Оны туынде просто 24 сағат диванда іштерің пысатын сияқты ғой, сендер отыра алмайтын сияқтысыңдар ғой 24 сағат. Бізге папамыз қазір вкусняшка прям. Анау айтқан қайталайды ғой еще, иә? Мысық қайталай ма? Иә. Привет, привет, та-ла-ла-ла. Ля-ля-ля-ля. Кәне, тақпақ айтыңдар, ол қайталайды. Аю отыр партада, екі қолы қалтада. Апа сабақ сұраса, ұйықтап қалды масқара. Көрдің ба, диванға тұрмаймын дейді. Давайте. Орека, Сөйле. Орека. Тағы қандай тақпақ? Ля-ля-ля. Дарюша біледі ғой тақпақ, айтшы, Дария. Кәні, қазір қосайын. Ой, молодец. Мысық қайталамаймын дей ма, не? Тағы қандай ойыншық подарить етті сендерге Новый годқа? Новый годқа бізге Би қайталайды ғой. О, Так, қандай ойыншық? Мәссаған, ол аты кім? Не деп ше аты? Гринч, иә? А, Гринч, иә. Ол не істейді? Ол басқа балалардың подаркасын ұрлап кетеді. Ұрлап кете ма, не? Иә. Ё-моё, сендердікін ұрлап кетті ма? Жоқ, біздікі елкада тұр. Дариянікін ұрлап кетіпті ғой. Жоқ. Сенікін ұрлап кетті ма, не? А, ұрламады ма? Біздікі ақылды Гринч онда, иә? Иә. Біздің Гринч ақылды, ол ұрламайды. Ол өзінің подаркасын алды. Елканы ұрлап кеткен ғой Гринч. Елкамыз қайда біздің? Елканы біз жинап тастадық, келесі жылы бірақ құрамыз, иә, Новый год болған кезде. Бізде Вова. Бірақ елканың ойыншықтарын әлі жинай алмай жатырмыз, иә? Иә. Андағының аты кім? Бұның аты Снеговик. Снеговик, иә, аққала, иә. Бұл Ал енді сендер не істейсіңдер бұл жерде? Диванда отыра беріп не істейсіңдер? О, маған идея келді. Біз қазір секундты қойып и Сендер не істейсіңдер, не ойнайсыңдар? Біз қазір сурет саламыз. Мама бізге дәптерлер, карандаштар әкеп берді. Рахмет. Біз алып жүруге болмайды ғой, потому что біз 24 сағат дивандамыз ғой. Давайте қазір біз бір сурет саламыз. Сендер сурет салыңдар, Иә. сосын мен келіп көремін сендердің суреттеріңе, иә ма? Мен қазір Міне, қыздар қазір сурет салады. Мен өзімнің Аха, салыңдар. блокнотыма салайын. Дарияның блокноты үлкен екен, не, күшті. Иә. Менікі кішкентай, бұның размері. Сала ғой, Дария. Мен оя салам. Сала. Оя дейді ғой. Иә, оя дейді ғой. Әне, сен айтқан қайталап отыр ғой әлі, иә? Мына жақта пляж жасап жатырмын. Мынау күледі ғой. Күледі ме? Мына жақта не? Мысық де. Мысық. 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 Әне, көрінді? Ойбай, өлең айта ма, не мынау еще? Иә. Ойбай. Жоқ еще. Мәссаған. Тілде. Мына жақта. Сала бер, суреттеріңді сала беріңдер. Қыздар, не істеп жатсыңдар? Мен сендерге, қараңдар, не алып келдім. Мынаны ұста, ұста. Еркежан, ұста. Вот так. Неге? Дария, сен мынаны ұста, ұста. Сендерге вкусняшка әкелдім. О, сенің Вкусняшка. вкусняшка. Диванда құр отырма, іштерің пыспай, Давай, не бірдеме жеп отырыңдар, иә? Ана Мен мынаны аштым уже. О, Мохито, чипсы. И Дарья. Қазір күте тұр, иә? Мә, Дарюша, ұста. Ұста. Не ол, Дарья? Мохито. Сен жақсы көресің бе? Иә. Қайсысын жақсы көресің? Қайсысын жақсы көресің? Мына. Қазір ашамыз. Сырмен жасаған. Сырмен жасаған ба оны? Подожди, қазір құйып беремін. Мынаны қоя тұр. Қазір құйып беремін, иә? Иә. Сен былай іше алмайсың ба? Давай, мынаны аша ғой. Былай жасамай. Қазір кружкаға құямыз онда, иә? Иә. Давай, сал. Салдың ба? Бұл ортаға қойып жеңдер. Екеуің бөлісіп жейсің деп біреу алдым, иә? Әрқашанда бөлісіп жеңдер бір-біріңмен, жарай ма? Все. Так, мынаны ашамыз қазір. Так, міне, кружкаға құямыз. Кружкаға құйсам, төгіп алмайсыңдар ма диванға? Жоқ. Точно ма? Жоқ. Достар, бұл не сияқты ғой, су? Судың түсі ғой мынау. Жасыл. Кішкене жасыл болады, иә? Лаймның түсіне ұқсайды кішкене. Судың түсі ғой, жақты ғой. Судың түсі сияқты. Ташама. Абайлаңдар. Абайла. Мә, ұста. Екеуің енді жей беріңдер. Мен қазір ана жақта жұмыстарымды істейін, сосын келемін, иә? Иә. Достар, қараңдар, біз чипсы жеп. Менің любимый вкусым. Даяп. Сен ана сон маған бір историяны айттың ғой, иә? Соны достарға айтайық та. Ам, короче, достым, дальше бір история маған туралы айттың да, соны сендерге айтайын. Қазір сок ішіп алайын. Даюша, короче, не, андай, не істеген да. Қалым. Ойнағанда, и, короче, мысықты қойып қоямыз, анау ұзын, ана Куромині қойып қояды да, и потом отырғызады да, и Куромині отырғызамыз да, и потом мен: «Ей, менікі мынау», — дейді да, и потом біз қуалап қаламыз ғой бірге. Дарьямен біз. Ошо менің атымна қалып қалған. Мен атына қойып қалғам. Ана менің атымна қалып қалған. Иә. Достар. Қараңдар, менде Руми футболка. Кім Румиді біледі, сол комментарийға ку-ку. Сол комментарийға жазып кетіңдер. Еркежан, бізде әлі отырсың ғой. Сен жалықпадың ба? Ойбай, Дарья ұйықтап қалған ба, не? Иә, ұйықтап қалған ғой. Түн болды ғой, конечно, ұйықтайтын уақыт болды уже. Мен дала қап қараңғы. Сен ішің пыспады ма отырып отырып? Ұйықтасайшы сен де жатып. Ма, маған идея бар. Не идея? Мен бетіме маска жасаймын. Әпке! Әпке, бердеші, маска жағамын. Маған жағып берші. Жақпайды ғой масканы, жасайды. Вау, қандай күшті маскалар! Ма, қаншама көп, кәне. Вау, қайсысын таңдайды екен Еркежан? Hello Kitty, конечно. Кәне, көрсет. Мә, саған күшті, иә? Енді оны қалай жасайсыңдар? Отыр, сен отыр, отыр. Қазір Еркежанның бетіне маска жасайды әпкесі. Сосын оның беті қандай болады? Бетім әдемі жұп болады. Жұмсақ, әдемі болады, иә? Ана котенокке барып жатсаңшы, Інжу саған жабыстырады, әпке саған жабыстырады. Сен жат бүйтіп, демалып, андай недегі сияқты, былай бүйтіп жат мына жаққа. О, давай, әпкесі жасайды. Типа салонда жатсың ғой сен, иә, диванда, иә? Мә. Вау. Сұп суық шығу. Иә, суық. Күнде маска суық. Ана көзі, мұрны деген дырочкалар келе ме екен саған? Дұрыстап жатсana, иығыңды түсір. Так. Ух ты, мынандай ма, не еще? Мынаны жабыстырып қояйық. А, ол пленкасы ма? Бере сал арбынаға. Так. Ağzını жабыстыруым керек па? Мына күшті. О-хо-хо-хо. Суық па? Тұрсай. Бетіне жабысып қалды оның бәрі. Маған қара, маған қара, маған қара. Не болды, көре алмай жатсың ба? Суық. Кәне. Кәне, маған қара. Тоқта, тоқтасай, істеп алайын да. Демала алмай жатсың ба, не болды? Ей. Өзің ғой маска жасаймын деген, саған біреу жаса деген. Ондашы. Тұра тұр. Маған ашайық. Еще көзімді аш. Вот, достар, Аштым, аштым. қараңдар. Еркежан бетіне Тоқтаса, маска немене жасап қолымды алып жатыр. жатсың? Қазір беті жұп-жұмсақ, әп-әдемі болып шыға келеді, иә? Иә. Иә? Иә. Аузына түсіп кетті. Қайша алып келесің? Мына суыққа. Енді жатып демала тұр. Қанша минут отыру керек? Не знаю, әпке. А? Білмеймін мен. Пока мынандай сухой болып кетті. Кеуіп кеткенше, иә? Мына жақта Дария ұйықтап жатыр қорылдап. Ал жатып демал енді. Кепкенін күтейік. Ал достар, 20 минут өтті. Қыздар деген маскаларын шешіп жатыр. Еркежан, саған диваннан түсуге болмағандықтан әпкесі оған су әкеп беріпті. Еркежан қазір бетін жуып алды, көрейік қалай. Ух ты, Дарюша тұрды. Дарья, привет де достарға. Көрдің ба Еркежанды? А этот орамалға неге сүртеді қазір ол? Орамал алып келіңдер тез тез. Еркежан, көрдің ба, бетін жуып жатыр, иә? Өйткені ода 24 часа Диванда. диванда. Қазір күте тұр, әпкесі үлгі әкелсін. Бетің қандай болды, Еркежан? Жұп жұмсақ болды ма? Иә. Ұстап көрші. Кәне, мен ұстап көрейін. Мә, күшті болып кетті ғой бетің. Иә? Жұп жұмсақ. Аха, асықпай сүрт. Күшті болып қапты. Анака. Қыздар, қараңдар, сендерге тағы мынандай алып келдім. Куры. Чупа-чуп. Маған әпеді. Иә. Какой классный мультик. Құданың. Алып келші маған да. Мама. Достар, міне, түн болды. Еркежан мен Дария ұйықтайын деп жатыр. Көрпелерін жамылыңдар. Давайте, спокойной ночи. Осымен 24 часа диванда видеосы бітті, иә? Мама. Пока деңдер достарға. Мені Пока. ұты. Жарайды, ештеңе кетпейді. Пока де достарға, Дария. Лайк басып, комментарий жазыңдар де. Мама. Болды, жатып ұйықта. Әне, Еркежан ұйықтады уже. Пока.